Көрермендер, сіздермен бүгін мен, Анар. Бүгін біз видео түсіретін боламыз. 300 теңгемен өмір сүреміз 24 сағат, яғни бір күн 300 теңгемен өмір сүреміз. Бүгін бізбен бірге менің ағам Ансар. Сәлем, достар. Ендеше кеттік. Достар, міне, біз магазинге келдік. Не аламыз? Түсіріп жүрсеңізші. Иә, түсіріп жүрмін. Не аламыз? Бекон алайық. Сен өзің аласың, мен өзім аламын. Достар, біз Заттар алдық, мороженое дегендей. Сосын өзімізге су алдық. Иә, бәрі 600 теңге болды. Сәлем, достар. Міне, біз менің үйіме, достар, менің үйіме баратын боламыз. Міне, біз мороженое ашып жеп жатырмыз. Ал мынаның ішінде заттар көп. Бір 5-6 мороженое алғандай. Достар, біз заттарды жеп болдық. Біздің осымен видеомыз аяқталды. Себебі бізде кеш батты. Біз 24 сағат осы затпен өмір сүрдік. Ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Біздің видеомыз аяқталды. Жындап.